Арал ауданының Тоқабай елді мекенінде не ұялы байланыс, не интернет жоқ. Бұл әсіресе науқастанған тұрғындарға қиындық тудыруда. Бүгінде медицина электронды форматта тіркеу жасайды. Ал мұндағылар ол қызметтің жоқтығынан қалаға сабылып уақыт жоғалтуда. Мәселенің мәнісі әріптесінің бейне материалында. Өркенет өлшемін немен бағамдайсыз? Жол ма? Арал қаласынан осы Тоқабай елді мекеніне ен көлік атаулының барлығы мына жолмен жүруге мәжбір. Жол жөнделет деген уәден естігендеріне бұлардың бірнеше жылдың жүзі болды. Енді күдер үзілер шақта ауыл әкімі республикалық бюджеттен қаражат қаралғанын, жол жөндеу жұмысы биыл басталатынын алға тартты. Сума. Суды әлі күнге дейін водовозбен тасып отыр. Биыл келеді деп уәде берілді дейді тұрғындар. Мұндағылар ұялы телефон ұстамайды, өйткені байланыс жоқ, интернетке шыға алмайды. Жарнамасы күшті Қазақ телекомның табаны осы Тоқабайға түктемей ақ қойды. Бұл әсіресе науқастанғандар үшін үлкен проблема туғызып отыр. КМИС бағдарламасы бізге өте ауыр тиіп отыр. Себебі КМИС күнделікті түсірілу керек. Ал біз күнделікті түсіруге ауылымызда интернет болмағандықтан өте қиналудамыз. Осы интернеттің себебінен кеше мен осы науқастарды мені тіркей алмай қалды ауданға барып. Ояққа барғаннан кейін біздің жолдың бәрін көріп отырсыздар ғой. Автобуспен сандалып біздерге қиын енді. Мына операция салынған шыққаннан кейін, бұл қыздардың мен ешқандай қоятын кінәм жоқ, өйткені бұлар барып ояққа барып тіркету керек екен. Сол тіркете алмағаннан кейін қайттан қайтып келдім, 4-5 рет бардым осы оған. Ұялы байланыс орнататын мұнара құрылысы басталыпты да қайта тасталыпты. Уже 2013 жылдан бастап то министрден Қазақ телеком бәріне жазбас болдық. Деп жоққа дейін шықтық. Бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Осыма темірін әкеліп тастағанына міне қазір 3-4 жыл болды. Ем алушыларға да жоқ, білім алушыларға да жоқ, интернет жоқ, ұялы байланыс жоқ. Біздегі бір қиыншылық мынау интернет жүйесінің желісінің төмендігі. Осыған байланысты біз көптеген мәліметтерді уақытынан кеш алып қаламыз. Ауыл әкімінің де жазбаған жері жоқ. Екі ортада отпискадан көп нәрсе жоқ. Проблемалық мәселелер жоқ деуге болмайды. Соның бірі мына ауылымызда интернет жылдамдығы өте төмен. Интернет бар деп есептелінеді, бірақ өте төмен. Ал Қазақ телекомның Арал аудандық бөлімшесі барлық істі облыста өкілдік шешеді дейді. Бұл мәселені жалпы білеміз. Бұл елді мекендердің адамдар бізге хабарласқан. Бұл солардың интернетке байланысты. Бірақ оны біз жоғарыда облыстық басшылыққа жеткіздік. Қазір таңда олар сонымен айналысып жатыр. Тоқабай тұрғындары талай жыл бойы талай мекемеге арыз жазып, бір нәтиже шығара алмай ақ қойды. Енді тоқабайлықтар бұл мәселені облыс әкімі араласқаннан кейін шешімін табады деген үмітте. Бізге айтылған халықтың базынасы осындай. Айнұр Тұңғышбаева, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Тоқабай елді мекені, Арал ауданынан, Қызылорда телеарнасы.